Жылға көтерген жүк жеңіл. Мақалдың мағынасын талдап көріңдерші. Мақалдың мағынасын. Неге жұмыла көтерген жүк жеңіл болады? Жеңіл болады дейді, орындаған жұмыс. Тобымен қиын жұмысты істеу үшін қатты жеңіл болады. Ауыр болмайды, жеңіл болады. Айта ғой. Көмектеседі, жақсы. Мақалдың. Енді сендер тек қана жылға бірге жұмыс жасасаңдар, осы сабақтың мақсатына, бүгінгі сабақтың мақсатына жетеді екенсіңдер балалар. Барлығымыз бірлесе отырып жұмысты атқаратын болсақ, бүгінгі сабағымыздың мақсатына жету оңай болады екен. Балалар, енді топ ережесі. Осыдан біз топ ережелерін еске түсіріп алайықшы. Қандай топ ережелер бар еді? Тәртіп сақтау. Тиімді пайдалану. Дариға? Топ басшысын тыңдау. Иә. Топ басшысына Бағыну. Ұжымдылық көрсету. Жарайсың. Кеп еске түсіріп жүріңіз. Тәртіп сақтау. Уақытты тиімді пайдалану. Топ басшысына бағыну. Басқаның пікірін тыңдау. Ұйымшылдық көрсету. Жарайсыңдар. Балалар, кепті. Ендіше біз орнымызға жайғасу үшін ыстық орындық әдіс тәсілін орындайық, балалар. Ол үшін сұрақтарға жауап беріп, әркім өз орнына, топтарға орнына жайғасады. Сөйлем дегеніміз не? Кім жауап береді? Санжар? Сөйлем дегеніміз не? Тез-тез болады. Сөйлем дегеніміз аяқталған ойды білдіреді. Сөзбен сөзді бір-біріне байланысады. Сөйлемдегі сөздер байланыста болады екен, және сөйлемнің соңында Тыныс белгілері қойылады. жақсы. Орнына жайғаса ғой. Сөйлемнің түрін атаған. Сөйлемнің қандай түрлері бар? Сөйлемнің үш түрлері бар. Хабарлы, өлікті, сұрау. Жарайсың, жайғаса ғой. Сөйлемнің бірыңғай мүшесі дегеніміз не? Сөйлемнің бірыңғай мүшесі дегеніміз бірдей сұрақтарға жауап беріп, бірдей тұлғада тұратын сөйлем мүшесін бірыңғай мүше дейміз. Жарайсың, ғой. Сөйлемнің хабарлы сөйлем дегеніміз не? Хабарлы сөйлем дегеніміз бірдеңенің хабарлап айтуын, Қаттырақ сөйлеміміз болады. хабарлап айтуын, Бірдеңенің жайын бірдеңенің жайын хабарлауын, мақсатымен мақсатымен айтуын, айтылған сөйлемді хабарлы сөйлем. жарайсың, тұра ғой. Құрмалас сөйлем дегеніміз не? Сымбат? Құрмалас сөйлем дегеніміз немесе жай сөйлемді қолданған сөйлем. Жарайсың, отыра ғой. Сұраулы сөйлем дегеніміз не? Жауап алу мақсатымен айтылған сөйлемді сұраулы сөйлем. Жарайсың. Соңында сұрау белгісі қойылады. жарайсың. Тұрлаулы мүшелерді ата. Башқұрыш пен баяндауыш. Жарайсың. Тұрлаусыз мүшелерді ата. Анықтауыш, пысықтауыш, толықтыруыш. Жарайсың. Сөздер мағынасына қарай нешеге бөлінеді? Сен ғана барсың. Жарайсың, отыра қойды. Өте жақсы. Бір-бірімізге 3 шапалақ ұрып қояйық. Жарайсың. Жақсы. Командалар бөлісті. Бағалы тәртібін тағы айтып өтетін балалар. Жапырақшаның бетіне сендер әрбір дұрыс жауапқа бір-бір смайликтен қойып бал жинаймыз. Сабақтың соңында аяқтап ыстық лебізді жазып, біз үлкен бәйтерек ағашымызға жапырағымызды жапсырып қоямыз. Сол арқылы әділ баға жүреді, бағалау жүреді. Жапырақты қазір шетке қойып қойылады. Енді балалар, бүгінгі сабағымыз қайталау сабағы,
бірінші топ бірыңғай мүшелерді табылады, мәтінді 1 минут оқуға беремін. Екінші топ мәтіннің негізгі ойы болатын бөлікті анықтап айтады. Ал бірінші топ, екі топқа да 1 минут уақыт сендерге мәтінді іштерінен оқып шығыңдар. Мәтінді ішімізден оқып шығамыз. Оқып болғанымыз көрсетеміз. Қалай оқып. Жарайды, жақсы. Басым көпшілігі оқып көріпті. Дауыстап, Санжар, сіз бізге мәтінді оқып береді. Дауыстап. Адам ата-анадан туғанында есті болмайды. Есті көріп ұстап атып ескерсе дүниедегі жақсы жаманды таниды дағы. Сондайдан білгені көргені көп болған адам өмірді болады. Дауысын бақша. Естілердің айтқан сөздерін ескеріп жүрген кісі өзі де есті болады. Әрбір естілік жеке өзі іске жарамайды. Сол естілерден естіп білген жақсы нәрселерді ескерсе, жаман дегеннен сақтанса, сонда іске жарайды. Сонда адам безер болады. Ондай сөзді естігенде шалықтанып, не салғырттанып есітсе, не естіген жерде қайта қайырып сұрақ ұғайын деп тұшынбаса, не сол жерде сөз естіп-естпей не керек. Осындай сөз танымайтұғын елге сөз айтқанша өзіңді танитұғын шошқанбатқан жақсы деп бір хакім айтқан екен. Сол секілді сөз болады. Кім екен авторы? Абай. Жақсы. Мәтінді бәріміз түсіндік пе? Ал енді қысқаша түсіндік. Не туралы айтылыпты мәтін? Айтыңызшы. Дариға. Осындай сөз танымайтұғын елге сөз айтқанша өзіңді танитұғын. Жоқ, мәтінді не туралы айтылған мәтін? Не айтқысы келді авторымызға? Не? Бағасын. Түсінбедіңіздер де. Туылған кезде біз ешнәрсе ести алмайтынбыз. Есті болмағанбыз, иә? Жарайды. Ал оны кейін қалай үйренеді екен? Қалай үйренеміз? Оқимыз. Көріміз, санамызға тоқимыз. Содан біз есті адамға айналады екенбіз. Ал енді есейе келе ол есті адамға айналмаса, онда ондай адамнан қандай не істеген жақсы дейді ол адамды баққанша? Одан да шошқаны баққанша. Жарайды. Санжар, мәтіндегі бірыңғай мүшелерді тауып айтып бер бізге. Мәтіндегі бірыңғай мүшелерді тауып айтып бер. Есті көріп ұстап атып ескерсе, дүниедегі жақсы жаманды таниды дағы. Сондайдан білгені. Неге олар бірыңғай мүше? Өйткені оларды сұрақтан жауап беріп тұр. Бір тұлғада бұл сұраққа жауап беріп тұр сөйлемнің ішінде. Ал енді негізгі ойды мына топ бастайды. Негізгі ойды анықташы, Дариға. Осындай сөз танымайтұғын елге сөз айтқанша өзіңді танитұғын шошқаны баққан жақсы деп бір хакім айтқан екен. Сол секілді сөз болады. Иә, міне жаңағы сендердің айтқандарың. Жарайсыңдар. Осы жауап берген балалар өздеріне балл беріп қоюға болады. Балалар, қош қойыңдар. Жауап берген балалар өздеріне балл қояды. Жарайсыңдар. Енді балалар 41-ші жаттығуға қараймыз. Сендерде өлең берілген.
ағасы бар деп жауап беріп жазып қоямыз. Бұл жердегі бірыңғай мүшелер қайсысы мүше екен? Айта ғой. Матай, Мақа, Алтай, Ақан, Жантай, Жақан. Жарайсыңдар. Ал дәптермен жұмыс дәптерлеріне жазып. Еститін едік? Екі жол дәптер жазған кезде қалай жазатын едік? Дәптерлерді жазу ережесін ұмытпаймыз. Екі жол бастан бөлім жазамыз.
Тапсырманы толық орындаған. Дәптерге жазып кетіріпсіз ба? Жақсы. Сендердің топтарың аяқтап қоямыз, Мейіржан жүдеп отырамыз, тәртіпті сақтаймыз, кәні. Тәртіпті сақтаймыз, аяғын түсіп. Енді. Бір минут күте тұрайық, топтар. Оқимыз. Біз театрды көрдік, естідік. Жарайды. Жазып алыңдар. Тез-тез аяқтаймыз. Мейіржан. Енді балалар, кәні орнымыздан тұрайықшы. Орнымыздан тұрамыз, бір шетте тұрайық. Кәні сергіту сәтін орындамамыз. Біз екі жазбаша жұмыс жасадық. Дәптермен жұмысты, ауызша жұмыс жасадық, жазбаша жасадық. Ендігі сергіту сәтін екі топ өзі несін сергіту сәтін көрсетеді. Ал, мен де сендерге бірге сен, я? Кел. Біз орманда өсіп тұрған жас ағаштармыз. Төрт-түзсіз әдеміміз. Бір кезде аспандан қара бұлт жауды. Қатты жел тұрып, ағаштар шайқалды. Қатты шайқалды, майысты. Бір кезде найзағай жарқылдап, жапырақтарымызды ағып жауыннан балалар қорғанып, орындарына отыра қалды. Жарайды, кішкене серіп қалдыңдар ма? Балалар, ендігі 43-ші жаттығуды ашамыз, миға шабуыл дейді. Мен сөйлемдерді оқимын. Сөйлемдердің ішін сөйлемдерді бірыңғай мүшелер, немесе күрделі мүшелер, немесе дара мүшелі екенін анықтап бал жинаймыз. Және сол тұста біз өзіміз ережені қайтадан еске алып, ережені құрастырып айтып береміз. Түсінікті ме? Кеттік балалар. Бүгін жаңбыр жауды. Бірінші абыл көтерді. Ол дара мүшелі. Дара мүшелі, жақсы. Дұрыс па? Неге дара мүшелі? Ол Сөйлемдегі сөздер сөздер. барлығы қандай? Кеше жап-жақсы жауап беріп отыр едім. Көмектесеміз бе? Дара мүшелі. Қорықпаймын енді мен аңызақ желден бораннан. Аяна, Бірыңғай мүшелі. бұл бірыңғай мүшелі. Неге? Бір сұраққа жауап беремін. Сөздер кездеседі. Ары қарай, түні бойы аяз қаһарына мінді. Дариға, Ол күрделі мүшелі сөйлем. күрделі мүшелі дейді. Демек, балалар қараңдар, сөйлемнің ішінде бізде бірыңғай мүше, күрделі, дара мүшелі болып келеді екен, я балалар? Енді ше балалар маған айтыңдаршы, сөйлемнің ішіндегі бірыңғай мүшелер тек қана бастауыш болады ма? Жоқ, ол анықтауыш. Басқа мүшелер Басқа мүшелер де болады. болады екен, я? Демек, осы жерден ереже шығарайықшы, сөйлем мүшелері қандай мүшелермен байланысуы мүмкін екен? Сөйлем бірыңғай мүшелері не болады екен? Бірыңғай бастауыш, бірыңғай баяндауыш, бірыңғай анықтауыш, бірыңғай толықтауыш, бірыңғай пысықтауыш болып жасалына береді. Бірінші бірыңғай бастауыш болатын кездегі біздің берілген мысал сөйлемімізді дауыстап Жанболат оқи ғой. Суық жел мен қалың қар
не. Толықтырып отырған адамдар, көмектескен адамдар, оларға да бал қойылады. Түсінікті ма? Ал кеттік. Сөйлем мүшелері дегеніміз не? Сөйлемнің бірыңғай мүшесін сұрап тұрған жоқ. Сөйлем мүшесі дегеніміз не? Кім жауап береді? Айтам. Сөйлем мүшесі, бірыңғай емес. Дариға айтам. Сөйлемнің құрамында тұрған толық мағыналық сөз, Мағына сөз беріп тұрған сөз, сөз тіркесі және күрделі сөздерді күрделі сөздер. сөйлем мүшесі. Жарайсың. Сөйлем мүшелерінің түрлері қанша түрге бөлінеді? Алдияр? Сөйлем мүшелері. Екіге қандай? Тұрлаулы мүшелеріміз. Иә. Және оларды біз сөйлем мүшелерінің құрамына қарай бөлінетін түрлерін атап, әрқайсысына мысал келтіру арқылы айту керекпіз. Ал сөйлем мүшесінің тұрлаулы мүшесіне сөйлеп айтыңдаршы, тез-тез. Тұрлаулы мүшелер. Тұрлаулыға не жатады дедік? Біз тұрлаулы мүшеге сөйлеп. Тез-тез. Сендер де әрқайсысын бір сөйлемден айтып кетесіңдер. Сендер де бір сөйлемден айтып кетеміз. Жылдамдатыңыз. Кім бастайды? Мен тауда болдым, жарайды. Жақсы. Бәрі менің жарайсың. Тұрлаулы мүше. Асқар ойланды. Болды. Әткеншекті. Болды. Кеттік. Ағаш. Болды. Жарайсың. Дариға? Менің атым Дариға. Жарайсың. Енді бірыңғай мүше деп қандай мүшені айтады? Бірыңғай мүше деп қандай мүшені айтамыз? Біз сұраққа жауап беріп, бір тұлғада айтылатын Оның күрделі мүшелерден өзгешелігі қандай? Күрделі мүшеден қандай айырмашылығы бар екен? Күрделі мүшеден қандай айырмашылығы бар? ол бір ғана сөйлем мүшесімен Байланысты. Ал күрделі мүше ше? Күрделі мүшеде екі түбірден, осы сөздерден жасалған екен, күрделі мүше жасалған екен. Жақсы, бүгінгі сабақтан балалар енді рефлексивті жаттығуын жасайды. Бүгінгі сабақтан сендерге түсінбей қалған, білмей қалған сұрақтарың болды ма? Сұрақ бар ма бүгінгі сабақтан? Ендіше балдарының бәрін түгелдеп қоямыз және сол жапырақшаларға не жазамыз? Ұстазға кері байланыс жазамыз. Қалай жазамыз оны? Өздерің білесің. Түсінікті ме? Балды қоямыз. Ұстазға хатты жазамыз. Бүгінгі сабақтан не ұқтық? Өте түсінікті болды ма? Жеке жұппен, көппен жұмыс жасаған ұлады ма? Кері байланыс беріңдер. Қаншалықты түсінгенің жайлы хатқа жаз. Ұстазға хат. Бүгінгі тақырыптан түсінген, түсінбегенің туралы хатқа толтырып жазады. Тез жазыңдар. Жапырақшаға жазасыңдар. Жапыраққа. Иә? Сол бал қойылған беттеріне сол жерге жаза бересіңдер. Ал сендерге бір ойланып, толғанып,
қосу керек екен, иә, әлде? Жарайсың. Келесі бізде 4 балл жиынтты. Кім мынау? Мен Мейіржан, айта ғой. Сенде қандай сұрақтар болды? Или мына жерде бәрін